Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен спирттер тақырыбын бастаймыз, оның жіктелуін және қасиеттерін қарастырамыз. Спирттерді біріншілік, екіншілік, үшіншілік деп жіктесек болады, галоген алкандарды жіктеген секілді. Біріншілік спиртке, мысалға, CH3, CH2, OH, этанол жататын болса, не себепті бұл біріншілік? Себебі гидроксо топ жалғанған көміртекке тек қана бір алкил тобы жалғанған. Бұл бізде біріншілік спирт. Екіншілік спирт, яғни бізде мына көміртекке екі алкил тобы жалғанатын болса, бұл бізде екіншілік спирт болады. Және үшіншілік спирт, үш алкил тобы жалғанатын болса. Оның біз ерекшеліктерін қазір химиялық реакцияларына қарастырамыз. Жалпы осы классификацияның өте маңызы зор екенін білеміз. Ол механизмдерде әртүрлі рөл атқаруы мүмкін. Енді физикалық қасиеттеріне келетін болсақ, спирт белгілі бір иісі бар, дәмі бар. Аздаған қышқылдық қасиет көрсетеді, себебі оттек сутектің электронын тартып, сутектің бөлінуі, яғни протонның бөлінуі ықтималдығы бар. Сондықтан аздаған қышқылдық қасиет көрсетеді. Сонымен қатар оның қайнау температурасы жоғары, ерекше жоғары. Оны біз немен түсіндіреміз? Егер де екі этанолды алып, оның арасындағы молекулааралық байланысты көрсететін болсақ, бізде OH. Оттек бізде дельта минус, дельта плюс, дельта минус, дельта плюс. Екеуінің арасында, дельта минус пен дельта плюстің арасында сутектік байланыс болады. Осы сутектік байланысының болуы нәтижесінде оның қайнау температурасы жоғары, 78 градус. Егер де біз дәл осындай молекулалық формуласы бар диметил эфирін алатын болсақ, оның қайнау температурасы өте төмен, минус 24 градус Цельсий бойынша. Не себепті? Себебі диметил эфирлердің арасында бізде молекулааралық сутектік байланыс болмайды. Себебі дельта минус бізде оттек, дельта плюс көміртек. Оттек пен көміртектің араларында бізде максимум диполь-дипольдік қана байланыс туы мүмкін. Сондықтан сутектік байланыстың рөлі өте жоғары. Суда да сутектік байланыс болғандықтан оның қайнау температурасы жоғары. Енді су мен судағы оның еруі. Су бізде дельта минус, дельта плюс, полюсті қосылыс. Сондықтан су мен спирттің арасында бізде сутектік байланыс пайда болады. Мысалға, міне, соның нәтижесінде спирт суда жақсы ериді. Этанол, егер де төменгі спирттерді айтатын болсақ, этанол, метанол, олар шексіз ериді. Ал жоғарғы спирттердің ерігіштігі азаяды. Себебі, егер де мына спиртті біз полюсті бөлшек және полюссіз бөлшекте бөлетін болсақ, гидроксотоп бізде полюсті жағы болады, немесе гидрофилді, ал мына алкил тобы бізде полюссіз жағы болады, гидрофобты. Полюссіз жағы үлкейген сайын сумен әсерлесуі азайып, оның судағы ерігіштігі төмендейді екен. Алайда мына алкил жағы ұзарған сайын бізде қайнау температурасы көтеріледі. Себебі қайнау температурасы ол жалпы барлық молекулааралық байланыстың күшіне байланысты, яғни кез келген спиртте кем дегенде бір сутектік байланыс, және мына вандервальс күшінің көбеюі нәтижесінде оның қайнау температурасы көбейеді екен. Егер де этанолда вандервальс контакт нүктелері екеу болатын болса, пропанолда үшеу, бутанолда төртеу болып осылайынан жалғаса береді. Соның нәтижесінде пропанолдың қайнау температурасы этанолдан жоғары, бутанолдығы пропанолдан жоғары болады екен. Қасиеттеріне келетін болсақ, метанол өте улы. Метанол өте улы. Этанол бізде зиянды. Пропанол өте зиянды. Бутанол одан да зиянды. Алайда өте жоғары спирттерді алатын болса, олардың зияны болмайды екен, дәмінде, иісінде кішкене өзгерістер болады. Яғни төменгі спирттер өте зиянды қосылыстар болып табылады. Адам ағзасына физиологиялық әсері бар. Қазір біз олардың қасиеттеріне тоқталсақ, химиялық қасиетін қарастырсақ,
спирттердің қышқылдық қасиеті бар деп айтқан болатынбыз. CH2OH натрийді қосатын болсақ, бізде сутектің орнын басады. Нәтижесінде тұз түзіледі. CH2O натрий. О минус натрий плюс десек те болады. Плюс сутек бөлінеді, сондықтан біз жерде 2 еселеп қоямыз барлығын. Яғни натрийді қосқан кезде, активті металдарды қосқан кезде, кез келген қышқыл сияқты бізде сутек бөлінеді. Сонымен қатар, қышқылмен де реакцияға түседі. Спирттер катализатордың қатысында, мысалы шлорды қосатын болсақ, концентрлі күрт қышқылының қатысында. Нәтижесінде бізде галоген алкан пайда болады. Орын басу. Плюс су түзіледі. Яғни күкірт қышқылы бізде су тартқыш қызметін атқарады. Сонымен қатар дегидратация реакциясына да ұшырайды спирттер. Жоғары температурада, яғни 140 градустан жоғары температурада қышқылдың қатысында бізде алкен және су бөлінеді екен. CH2 CH2 плюс H2O. Егер де температураны кішкене 140-тан төмендететін болсақ, спирт температура 140-тан төмен, қышқыл қатысында бізде диэтил эфир түзіледі. CH3 CH2 CH2 CH3 және су молекуласы түзіледі. Сонда мынаны екеселеп қоямыз. Бұл температура 140-тан төмен қышқыл қатысындағы реакция. Сонымен қатар тотығу реакциясына да қатысады спирттер. Тотығу мысалға спирт этанолға купромоксидін қосатын болсақ температура қатысында бізде альдегидке дейін тотығады. Мыс тотықстанып, су түзіледі. Сонымен қатар, мыс оксидінен басқа да тотықтырғыштар бар. Мысалыға, калий перманганатының қатысында да тотықтыруға болады. Спиртті. Біз былайына көрсетеміз. Калий перманганаты қатысында дәл сол альдегид түзіледі. CH3 COH. Және бізде су түзіледі. ECO. Қазір енді екіншілік спирттің тотығуын жазатын болсақ, пропанол 2 бізде тотығу нәтижесінде, мысалы, бұл жерде дихроматта қолдануға болады, калий дихроматын. Нәтижесінде кетон түзіледі. Және су бөлінеді. Үшіншілік спирт бізде тотықпайды. Сонымен қатар, өте маңызды реакция спирттердің бұл этерификация. Онда бізде карбон қышқылымен спирт реакцияға түсіп, күрделі эфир түзіледі. Мында спирт шабуылдап нуклеофил ретінде OH-тың орнына келеді. Нәтижесінде CH3 CO мына спирттің мына бөлігі келеді. O CH2 CH3 не бөлінді? Мында OH бөлінеді. Мынадан сутек бөлінеді. Плюс H2O. Реакция терификация күкірт қышқылының қатысында жүреді. Нәтижесінде біз күрделі эфир және су алады екенбіз. Жалпы спирттердің қолданысы өте кең. Одан көбінесе басқа да органикалық қосылыстар алуға жұмсалады. Сонымен қатар медицинада оның қолданысы кең таралған. Осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса видеоның астына жазыңыздар. Мен нәтижесінде жауап беремін. Сау болыңыздар.